ақмола облысында құны 460 миллиард теңгеден асатын инвестициялық жобалар іске асырылып жатыр одан бөлек облыс орталығында бұршақ пен дәнді дақылдарды қайта өңдеу кешені пайда болды мұны бүгінгі брифингте облыс әкімі марат ахметжанов мәлімдеді жақын арада зеренді ауданында құс фабрикасы астрахань ауданында дейірмен комбинаты Аршала ауданында кірпіш зауыты целиноград ауданында алюминий прокаттарын өндіру зауыты бой көтереді биыл өңір дихандары 66 миллион тонна астық жинап облыстың қамбасы қызыл толған сондай ақ келер жылы ақмола облысындағы 68 сегіз адам тұратын алты елдімекен мекен газбен қамтамасыз етіледі жылыту маусымындағы дайындыққа 40 миллиард теңге бөлініп те қойды Бұл облыста 530 шарша метр пайдалануға берілді яғни 5 мыңнан астам отбасы тұрғын үй жағдайын жақсартып отыр соның ішінде бюджет есебінен тоғыз көп пәтерлі тұрғын үй іске қосылды жылдың аяғына дейін тағы да он үй іске қосылатын болады